Қайырлы күн, қазақ елі. Сіздермен бірге мен Мадина. Мен бүгін петрушка жайлы пайдалы және қызықты мәліметтермен бөліскім келіп отыр. Каналыма тіркеліп, лайк басып кетуіңізді өтінемін. Петрушка 6 түрлі қасиеті бар. Медицинада одан гормондық препараттар жасайды. Оның адам жүрек қан тамырларын қорғау қасиеті бар. Қан қысымын төмендетеді. Қандағы май құрамын азайтады. Оны көбірек жеп жүрсе, денедегі ыстықты шығарады. Қыстың күні ерні кезеріп, тынысы тарылуы, іште ыстық барын білдіреді. Бұл бауыр ауруын тудыруы мүмкін. Ауыз ойлауы, бас ауруы, іштің қатуы, терінің құрғауы, ұйқының қашуы бауырдағы ыстықтың белгісі. Бұл ақжелкек петрушка тәбетті ашатын да қасиеті бар. Петрушка ішекті де тазалайды. Салмақ тастауға да септігі бар. Бетте дақты кетіруге көмектеседі. Ақжелкек темір мен кальцийге бай. Оны өсіп жетілуі барысында балалар мен жүкті әйелдер жиі қолданса өте пайдалы. Жалпы бұл петрушка өзі ағзаны тазалайтындықтан оны жиі жеп жүруге кеңес беремін. Сығып алып шырынын ішіп жүрсе өте жақсы. Осы шырынның бір өзі біртіндеп бірнеше кеселден арылуға, аурудың өшуіне тосқауыл болады. Ақжелкекті қайнату, өзге өсімдіктерге араластыру, тыю дұрыс емес. Күніне 1-2 рет 50-100 мл жаңа сығылған шырынын ішіп жүрген жөн. Кемінде 7 күн. Осының өзінде оңды нәтиже байқалады. 10 күн демалып емді қайталаған жақсы. Мандарин қабығынан 10 грамм, петрушкадан 10 грамм алып, оны 150-200 мл суда қайнатып ішсе, асқазанды тазалайды, бауырдың ыстығын қайтарып, жұмысын жақсартады, уақытын ұзартады. Сіздермен бірге болған мен Мадина. Ауырмаңыздар. Каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Алла разы болсын.